Алматыда мемлекеттік көліктер электронды саудада жаппай сатылып жатыр. Жыл басынан бері 62 темір тұлпар бәс саудаға қойылған. Сонымен қатар құны 43 миллион теңге болатын екі шаруашылық нысан жекешелендірілген. Мұның барлығы электронды аукцион ретінде жүреді. Саудаға қойылған мемлекеттік мүлікті кез келген адам алалады, яғни ортада делдалдар болмайды деген сөз. Мамандар автоматтандырылған жүйенің тиімді екенін айтады. Участники торгов. Бәс саудаға қатсам деушілер алдын-ала жарна төлеуі керек. Егер сауда жасалмаса, қатысушыға қаражаты қайтарылады. Осы жылдың соңына дейін 43 нысанды жекешелендіру жоспарда бар. Олардың 8-і типографиялық құрылғы, екеуі жылжымайтын мүлік, 33-і көлік құралдары. Ендігі сауда келесі аптаның ортасына жоспарланып отыр. Аукционға коммуналдық нысандар қойылған. Олардың ішінде Қастеев атындағы мектеп, біліктілікті арттыру институты және Алматы Қайрат футбол клубының 30% акциясы бар.